Облыста дәнді дақыл жинау жұмысы толық аяқталды. Биыл қамбаға 222 мың тонна астық түскен. Бұл өткен жылмен салыстырғанда төмен. Десе де қол қусырып қарап қалмадық, дейді шаруалар. Облыстағы астық түсімі жайлы тілшінің бейне материалында. Биылғы жаз тосын мінезімен таң қалдырды. Ми қайнатар ыстық аздық еткендей көктен тамшытанбай қойған тағы бар. Бұл несібесін жерден іздеген шаруалар үшін қиынға соқты. Аптап егін түсіміне әсер етпей қоймады. Биыл 427 мың гектар дәнді дақыл шабылып, орта түсім 5,12 центнерді құраған. Егін жинау барысында ешқандай қиындық болған жоқ. Біріншіден мемлекеттен шаруашылықтарға 1 миллиард 300 теңге субсидия төленді. Бұл жаңа минералдық майшықтарға, пестицидтерге және тұқым шаруашылығына төленді. Екіншіден жаңағы жаз бойы айтып келе жатырмыз, шаруашылықтарға бөлінетін дизель отыны толық қамтамасыз етілді. 8,5 тонна арзандатылған дизель отыны бөлінді. Бағасы жаз бойы күзгі дала жұмыстарын 167 теңге құрап отыр. Сонымен бірге облыста майлы дақылдарды жинау жұмысы қарқынды жүріп жатыр. Шаруалар 60 мың гектарға егілген дақылдың 40 мыңын жинап үлгерген. Мұнда да орташа түсім 5 центнердің айналасында. Майлы дақылдар жаңа технологиясын пайдаланып отқан шаруашылықтардың өнімділігі облыс деңгейде жоғары. Мысалы, Мартөбе ауданында Родники Агро бұл шаруашылықта күн сайын 10-11 центнер алуда. Мысалы, Хромтау ауданында болатын болсақ, Ақжар Агрода бұл да шаруашылықта 8 центнер, және Қарғалы ауданында Делон деген шаруашылықтарда бұларда 8-9 центнерден күнделікті өнім алуда. Ал Қарғалы ауданы мен қала аймағында картоп жинау жұмысы қызу. Биыл облыс бойынша 6,5 мың гектар картоп, 5 мың гектарға бақша дақылдары егілген. Түсімі әркелкі. Орта есеппен гектарынан 190 центнер картоп, 187 центнер көкөніс жиналған. Картоп жинау жұмыстары аяқталу сатысында жақындады. Әсіресе картоптың жаңағы көбісі жаңа Желтау селолық округінде, Қарғалы ауданында және Ақтөбе қаласының шаруашылықта картоп жинау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұдан басқа енді көкөніс жинау жұмыстары болды аяқтау сатысында. Себебі қазіргі кезде жаңағы жай көкөністер дейміз ғой, бұл қырыққабат, сәбіз, сондайлар жаңағы осы кезде жиналатын болғандықтан сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Жалпы астық түсімінен біздің аймақ республикада түсімнің орта тұсына жайғасқан. Аружан Қаратаева, Елдос Есенболұлы, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.